Сәлем достар, бүгін сіздерге керемет дәмді оригинал рецепт бойынша Орео пирогын қалай жасау керектігін көрсетемін. Өте жұмсақ, дәмі керемет, міндетті түрде жасап көріңіздер. Менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, міндетті түрде тіркеліп, мені қолдап кетіңіз. Керекті заттарды описание бөліміне қалдыратын боламын, міндетті түрде қарап шығыңыз. Ең алдымен қамырын дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге ерітілген сары май, бір жұмыртқа және қант, ұн, керекті мөлшерде барлығы описание бөлімінде тұр. Және осы жерде какаоымызды қосамыз. Қопсытқыш қосып, қолға жабыспайтын жұмсақ қамыр илейтін боламыз. Осылай бір араластырып алғандарыңыз дұрыс, өздеріңізге ыңғайлы болады. Сосын барып, керекті мөлшерде ұндарыңызды қосып, осындай қолға жабыспайтын, бірігетін, осылай әдемі қамыр илейтін боласыздар. Иленген қамырымызды 5 минутқа қойып қоятын боламыз. Ол аралықта біз салмасын дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге жұмыртқа, қант, қаймақ және крахмалымызды қосып, жақсылап араластырып алатын боламыз. Орео пирогын майдалап, орташа етіп турап, дайын тұрған салмамыздың ішіне қосып, тағы да бір араластырып алатын боламыз. Міне біздің салмамыз дайын, енді қамырымызды формаға жайып аламыз. Дайын тұрған салмамызды ішіне құйып, пешті алдымен қыздырып аламыз. Қызып тұрған пешімізге 160 градуста 30 минут пісіріп аламыз. Бетіне осылай Орео пирогтарын домалақ күйінде қойсаңыздар, пирогтарыңыз өте әдемі көрінетін болады және дәмді шығатын болады. Пештеріңізді міндетті түрде қыздырып алыңыздар. Міне біздің пирогымыз дайын. Ас болсын, бұл керемет дәмді пирог жасап көріңіздер. Жаңа рецепттерді жіберіп алмас үшін менің каналыма жазылып кетіңіз. Барлықтарыңызға ас болсын.